Абай лебі, абай үні, абай тынысы, заман тынысы, халық үні. Бүгінде олын біздің де үнге қосылып, жаңарып, жаңа өр салып тұр. Бұл Мұхтар Әуезовтің абайға берген бағасы. Расымен ақ, абай шығармалары қай заманда да өміршеңдігін жоғалтқан емес. Біз бүгінгі бағдарламада абай шығармаларының тереңдігіне бойлап көреміз. Бағдарламаның бүгінгі қонағы ғалым, әдебиеттанушы, филология ғылымдарының докторы Темірхан Тебегенов. Қош келдіңіз аға. Бүгінгі бағдарламада қай өлеңін оқимыз? Хәкім Абайдың «Сен бе жұртқа тұрса да қанша мақтап». «Сен бе жұртқа тұрса да қанша мақтап». «Әуірет еді ішіне қулық сақтап». «Өзіңе сен, өзіңді алып шығар». «Еңбегің мен ақылың екі жақтап». «Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе». «Құмарпаз ба мақтанды қуып кетпе». «Жұртпен бірге өзіңді құса алдасып, салпылдап, сағым қуған бойың етпе». «Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме». «Құмарпаз ба мақтанды қуып кетпе». Жүрегіңе сүңгі де түбін көзде, сонан тапқан парасын тастай көрме. Бұл Хәкім Абайдың философиялық мағыналы, педагогикалық гуманистік мағыналы өлеңі. Иә, расымен ақ, қай заманда болмасын, ақыл мен білім адамға ең басты керек асыл қасиет қой. Ал бұл өлеңінде не айтқысы келді сіздің? Бұл өлеңнің тұтас құрылымында бірнеше мәселе оқырманның назарына ұғынуына ұсынылған. Ақыл таразына салып, осы айтылған сөздерден не мағынаны ұғады, не мағынаны күмәнмен қарап бағалайды, осының бәрін ойлансын деген оймен ақын осы өлеңін жазған. Бірінші мәселе әрине, бұл сенім мәселесі. Адамға сену және сенбеу деген мәселе алға тартылған. Адамдар бір-біріне өмір бақи зор сеніммен қарап өмір сүреді. Бірақ сол сенімнің таразылануында бірнеше сала өмір ағында сараланып кетеді. Қалай? Ол әрине өзінің адал пейіліменен, сенімді нағыз тиянақты ісіменен, нағыз үшін досын жанасыр екендігін танытқан, сараланған адамдар шоғыры ол зор сенімнің иесі әрине. Ал кімге сенбейді адам? Бірақ сол жағдай бірден болмайды. Өмір ағынында түрлі жұмыстарда, түрлі жағдайларда, бірге өмір сүрген кезеңдерде өзінен өзі іс-әрекеттерімен айқындалатын бір адамдар шоғыры бар. Олар кімдер? Ол адамдардың ортасындағы бір-біріне сенімге кіреу кететіретін қылықтарыменен, өтірікшілдігіменен, екіжүзділігіменен, жағымпаздығыменен, неше түрлі қиянқы кесір қылықтарыменен, көзіне мақтап, бірақ сыртынан неше түрлі айлы амалдарменен зұлымдық жасайтындарға арналған сөз бұл. «Сен бе жұртқа тұрса да қанша мақтап» дегенде мүмкін дәулеті асқан бір ақылды адам болуы мүмкін. Не болмаса, қолында билігі бар, бірақ ақыл ой парасаты жоғары адам болуы мүмкін. Бірақ соның қасында түрлі амал айлаларменен, тамаша сөздеріменен, көлгір мінезіменен үйірсектеп соның жанындағы жанындай дос сияқты болып жүретіндердің күндердің күнде іс түскенде сол адамның басынан бақтайғанда жалт беретіндігі өмірдің ақиқаты. Сондықтан да Хәкім «Сен бе жұртқа тұрса да қанша мақта» деп, мақтап деп, осындай екі мінезді, екі жүзді көлгір адамдардың қылығын таразылауға соған мұқият болыңдар деп ұрпаққа ұлағат айтады. Ең басты мәселе адамды алып шығатын, мүмкін сондай жағдайлардағы түрлі жағымпаздыққа, түрлі екі жүзділікке, сатқындыққа, опасыздыққа душар болғанменен бәрібір адамның біріншіден денсаулығы орнында болса, сонымен қатар өзінің еңбегі, ақылы өзінің қалпында тұратын болса, бәрібір шындық жеңіп, ақырында кімнің кім екендігі, жақсылық іс иесі кім екендігі, жамандық іс иесі кім екендігі таразыланады, таразыға түседі, сарапталады, түбінде оны тарих, ұрпақ бәрібір бағасын береді деген түйін айтады. Сонымен қатар жұрт
ұлттың, халықтың тұтастай құрылымындағы соншалықты үлкен уәделерге, соншалықты жақсы ықыласты үндеулерге сенгіш адамдардың да мол болатынын айтады. Міне сондай жағдайларда жұртпен бірге өзіңді қоса алдасып, салпылдап, сағым қуған бойың етпе деп, адасу, жалған сөзге ұйу, сондай қылықтардың салдарынан неше түрлі қиыншылықтарға, дағдарыстарға ұшырау мүмкіндіктерінің де болатындығын алға тартады. Сонымен қатар адамзат қауымына ортақ тағдыр ол қалай болғанда да қуанышта келеді адамға қайғыда тұтқиылдан келуі мүмкін. Сондай жағдайдағы қарсыласу психологиясы адамның ішкі әлеміндегі ерік жігерінің күшті болу деген мәселеге айрықша мән беру керек дейді. Бұл өмірде жақсылық қамалап неше түрлі қуанышқа, неше түрлі тамаша сезімдерге бөленіп жүргенменен кенеттен келетін тұтқиыл сондай қасіреттердің де болатындығын адамдардың алдына тартады. Сондай жағдайда қалайда қарсы тұратын, қарсыласу, жігерлену психологиясының адамда болу керектігін ұлағат етеді. Бұл өте қажетті заңдылық. Сонымен қатар түрлі келетін, тұрты жылтыраған, неше түрлі әшекейі мол, тамаша талай нәрсе ұсынатын, неше түрлі тұрмыстық жағдайлар кездесуі мүмкін. Бірақ сондай жағдайларда қызық келсе қызықпа, оңғақ қайырме дейтін екей. Әсіре қызыл тез оңар дейтін халық даналығы бар. Сондай әсіре қызыл оңғақ мәселелерге сондайға ерме деп уағыз айтады. Оның ішінде адамды алып шығатын аса құдіретті күш, бұл адамның жүрегіндегі қабылдау сезімі. Жүрек жарықтық бәрінде сезеді. Қаншалықты жақсылықтың ортасында жүрсе де, болашақ бір қауіптің болатындығын, тітіркену сезімімен болатындығын оны психология ғылымы әлдеқашан дәлелдеген. Сондықтан жүрегіңе сүңгіде, түбін көзде, сонан тапқан шынасыл тастай көрме деп, сол жүрегіңнің сүзгісінен өткен, жүрегіңнің алаңсыз үлкен қорытпаларынан өткен қандай асыл сезім болады, жақсылық дегеніміз не, жамандық дегеніміз не, осылардың салыстыру мәселесінен туындаған ойларыңды ешқашан жоғалтпай, ақиқаттың ақ жолынан, адамгершілік имандылық жолынан айныма ұрпағым деп өсиет етеді. Бұл жерде әрине біз өмір сүру философиясы деп аталатын үлкен әлемдік алыптардың ойлау әлемімен Хакім Абайдың да деңгейлес теңдес екендігін көреміз. Бұл өлеңінде терең философиямен қатар психология да бар, иә? Ал бұл өлеңнің сыры психологиясының тереңдігінде. Өте дұрыс айтасыз. Себебі біздің мына сөз өнерін жазған жазушылар, ақындар, драматургтер, немесе сөз өнерін оқытатын ұстаздар, біздер бұл осы сөз өнерінің осы психологиялық мәнін ұғындырауды қатты ойлаймыз. Себебі орта мектепте, жоғары оқу орнында ұзақ жылмен өмір бойы еңбек етуінің арқасында сонау бастауыш сыныптағы балалардың да, орталау сыныптағы балалардың да, жоғарғы сыныптардағы балалардың да, тіпті жоғары оқу орнындағы біздің оқып жатқан студенттеріміздің, магистранттарымыздың, докторанттарымыздың бәріне де қажет нәрсе бұл сөз өнерінің психологиялық сипатын ұғынса екен дейміз. Ал біздің ұлттық психология ғылымының үлкен арқауы да алтын желісі де Абай шығармалары болып тұр. Шын мәнінде адам жаны өте күрделі әлем. Қазақтың даналық сөзі бар. Мал аласы сыртында, адам аласы ішінде деген. Сондықтан бұл жердегі Абайдың осы өлеңі тура адам жан дүниесінде болып жататын неше түрлі құбылыстарды таразылауға адамдар өзара қарым-қатынас мәдениетінің аясында солай аңғарса екен, бірін-бірі түсінсе екен, кемшілігі бар, олқылығы бар, Абай сынаған екіжүзділер, опасыздар сол құлықтары бойында болатын болса, бұдан арылуға тырысса екен дейді. Себебі өзінің қара сөздерінде айтқан Абайдың тағы сөзі бар. Мен закон қуаты қолымда бар болса егер, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім дейді. Сондықтан үлкен мұрат адамның іңгәлап дүниеге келгеннен бастап өмірінің ақырына дейінгі ұстанатын ұстанымы ол тәрбиелену, жан жағынан үлгі алу, содан таразылап өзіндік пікір түйу, сол арқылы тек қана келер ұрпаққа жақсылық жолын, адамгершілік имандылық жолын ұғындырып кету деген мұрат бар. Міне осыны Хакім Абай өзінің бүкіл поэзиялық, лирикалық өлеңдерінде, эпикалық шығармаларында, қара сөздерінде, аудармалық өлеңдерінде соның бәрін ұлағат етіп арқау етті де ұлы ойшылдықтың қазақ топырағындағы үлкен өнегесін салып кетті. Рахмет аға, біздің бағдарламаға келіп, өзіңіздің ой пайымыңызбен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Ал құрметті көрермен, ақылымыз бен еңбегіміз әрдайым
ой пайымызды өрістету үшін қатар жүрсін деген тілекпен бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.